Мынадай сұраққа жауап берейін. Сәлеметсіз бе? 4 кредит бар, зарплата жетпейді, мектепте техничка жұмыс істеймін, ауылда банкротпын, қиналып жүрмін, неше күннен бері коллекторлар звондап мазаны алды. Жұмысқа, балаларға, туыстарға, қауым кредит, Народный банк 12 толмады, банкротқа беруге 8 ай болды, төлемедім. Енді бұл сұрақтарға келетін болсақ, егер де 12 айға толмаса, 8 айға толмаса, аяс баласыз ба? Осыған назар аудару керек. Егер аяс балатын болсаңыз, онда мына талаптар қажет емес. Енді мына күннің өзінде сізге кредит реттеу әрекеттерін жүргізу керек. Кредит реттеу әрекеттері дегеніміз банкке қарызды реттеу мақсатында қолайлы шешім қабылдау үшін, былайша айтқанда ыңғайлы график жасап алу, немесе үстіндегі премияларды, сыйақыларын алып тастауды сұрау керек жазбаша. Мінекей соның өзі ертең бізге банкрот қарыз тапсыруға керек болады. Өйткені қарыз кешіккен күннен бастап 18 айдың ішінде осы әрекеттер істелу керек. Сондықтан сіз осы жағдайда сол әрекеттерді істей беріңіздер. Бұл бір. Екіншіден, егер де 12 айға толмаса, 8 айға толмаса, төлей алмай жатсаңыз, онда күтіңіз. Ол уақыт толған кезде төлей алмай жүрсіз онда. Сосын жаңағы берешекті реттеу, кредит реттеуге байланысты әрекеттер жасап тастаңыз. Сосын сол құжаттар реттелген кезде, алла бұйыртса, ыңғайы келсе, сіз банкрот қарыз тапсырыңыз. Енді үй, зат, мүлік, жаңағыдай жылжитын, жылжымайтын мүліктер болмаса тіркелетін, онда сіз соттан тыс банкротқа тапсыра аласыз. Ал енді ондай мүліктер болатын болса, сот арқылы банкротқа тапсыра аласыз. Осы айтылғандарды жақсылап оңып алыңыздар, түсініп алыңыздар, сөйтіп таныстарға, туыстарға бәріне таратыңыздар. Банкрот қарыз тапсырудың өзі басты екі тәсілі бар, біреу соттан тыс, сот арқылы. Сот арқылыға тапсыру үшін негізінде адамның атында мүлік болу керек, және 5.520.000-нан көп болу керек. Және кредиторлардың қатарында жеке тұлға, заңды тұлға деген, яғни банктен басқа қарыз берушілер болу керек. Ал енді соттан тыс банкротқа келетін болсақ, кредиторлар дегеніміз ол коллекторлар, екінші деңгейдегі банк, кәдімгі Қазақстанның банктері, сосын микроқаржы ұйымдар. Мінекей осыларға қарыздарыңыз болатын болса, және 5.520.000 аспайтын болса, және атыңызда мүлік болмайтын болса, онда сіз соттан тыс банкротқа тапсырасыз. Ал соттан тыс банкроттыққа қарызды сон арқылы, егов арқылы, егов мобайл бар, сол арқылы e-салық мобильді қосымшалар арқылы тапсыра аласыз. Болмаса бізге жүгініңіздер. Біз зерттеу жүргіземіз, түсіндіреміз, айтамыз, қажет болса тапсыруды ұйымдастырып береміз.